Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге Агуша. Қалайсыңдар, достар? Мен жақсымын, әдеттегідей. Мен сіздерге алдыңғы бөлімде айтқандай, видеомда айтқандай, напальчиктарды алған болатынмын. Енді сонымен топ алатын боламыз. Айтпақшы, достар, напальчикпен көп адам телефончиктар хайлайт түсіргендіктен, бүгін біз рейтингте емес, ультиматумда топ алатын боламыз, достар. Не ғой, сосын не айтайын деп тұр едім, сөзімді ұмытып қалдым ғой. Жарайды, в общем, достар, біз өзіміздің каткамызға кеттік. Кіріп кете салды ғой, кайф. Видеоны ұстап қояйын деп жатыр едім, көрдіңіздер ма, достар? Даже мен Free Fire жақ, мен даже Free Fire жақсы көретін. Міне, о, міне еркек, міне еркек үмпіге алып жатыр. Оп. Ей, пеше. Дос. Я, айтпақшы, достар, мен мүлдем қолымды қыздыртпай енді ойнап отырмын. Бірінші ойыным. Опа деп. Қашып кетті. Денесінде тесіп тастадым ғой. Қашатындай сөз бар. Артынан атып отыр. Опа. Ошну. Hi. I know. Döndü. Ой. Тупас. О, болмайтын зажимны эмоция көрсетіп жатыр ғой мынау. Қазір Free Fire'да боттар көбейіп кетті. Ойын ультиматум ойнайын десең, осы. Берейші. Тело болса да ұтып тастайын. Бұлардың рандомдары болушы еді ғой. Денесін тескенде бүйтіп бере салатын. Рандом емес, достар. Өзім скиллім бұл мен. Рандом емес ешқандай. Вот, өсіп қойсын. Жаңа алғанда вообще екі раундта мен алсам. Манса өте топ. Күшті үйреніп алу керек еді. Так. Опа. Наш. Эй, хедшот. Эй, мынаған не болған? Вообще хедшот бермейтін жетсе. Ой. Достар, мен зажимщик емеспін, достар. Кешіріңдерші мені. Қазір көрсетемін. Ат қой, я. Уф. Көрме. Ей, абжашық не ұшпайды? Абжашық ұшпайды, достар. Бұл кісіні. Хоп. Опа. Ой. Достар, мен зажимщик емеспін. Идеальный сәт болмай қалды, ой, сәт болып қалды. Не идеальный деген. Орысша үйреніп алу керек еді. Бір қосылып барлығымыз, ә? Идеальный мен не идеальный шатастырып. Бұнда дұрыс емес айтып тұрған шығар, по идее. Ойбай. Атылып кетпесі бар ма әкесіне? Так. Хоп. Сіздерге қазір анау хаки дейтін ба? Хаки дейтін ба, сол сияқты АВМ хайлайт көрсетемін, қараңыздар. Бірінші оқ басына тиіп кетеді. 639 қадап тастайсың ғой қазір басына. Әдемі аттым. Оқ та. Ойбай, достар, хакердің орнына бот бола ма? Эмоциясын көрсетіп жатыр екен. Ақыры өзі істеген эмоциясын өзіне көрсетіп тастаймын, достар. Қана, шық, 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 шық! Ой, через стена ғой! Е, бітті, бітті! Камбэк, жиги, камбэк! Қазір 3-те 3, оның өзі күш болып тұр ғой да. Қазір алам, 3-те 5 қыламын қазір, қараңыздар. Негізі соңғы кезде бар ғой, менде юмпимен ұшпайды. Андай бұрында менде двухстволка, диглдермен ұшпайтын. Обновлениядан кейін че-то андай двухстволкамен ұшады, диглмен мықты ұшады, мпкпен ұшпайды. Тура алдына шығайық та. Хо-хо-хо-хо. Үстіне шығып алды. Е, мынау енді кетіп бара жатыр ғой ана жаққа. Ұятсыз! Нәна, ей, айттым ғой, әдемі шығады мпкпен деп. Так, қараңыздар, достар, мына жақтан бүйтіп секіремін, әне ана жерін көресіздер. Егер де ол жақта жоқ болса, ана контейнерлерге кетті деген сөз. Но бірақ басқа да чопачомдар бар екен. Жаңағы тактиканы істеп тастайық. Шықсай, шықсай! Двустволкамен кіріп кетейін ба? Түсті, түсті! О, жоқ, жоқ, жоқ! Оқ қосып толтыра салайық. Ой! Достар, сіздерге осындай раундтарда қандай көмектесетінін көрсетейін ба? Хоп, хоп, соңғысын көрсетейін ба енді? Бітті ғой, бітті. Смело топ 1. Диглмен бір атам, юмпимен қорқытам, макпен басам уже. Қараңыздар, өзім тура айтқандай жасаймын. Бірақ сразу юмпимен қорқыту ғой. Әлде макпен кіріп кете салайын ба сразу? Ойбай, достар, достар, құтқарыңыздар! Еще менде мак бар екенін білдіріп қойдым. Бітті. Қаяқта топ? Ассалаумағалейкум, зажимщиктер! Бүгін біз мә қанша минут? В общем, достар, мына жақта ананікі прав па, менікі прав па? По идее, менікі прав қой мына жақта. Жоқ, адам деген андай юмпи, двустволка, дигл дегендерді алып зажимать ете ма? Хедшот береді ғой. Қараңыздар, достар, мынаны қараңыздар. Менің төртеуімнің, мысалға, қазір бір, екі, мә, екеуі ғана аптечка болыпты ғой да төрттің. Жарайды, хотя бы юмпимен тело алсам. Е, ну, е, бопты, бопты деп жазбаңдар комментарийға. В общем, сіздермен бірге болған Агуша. Сосын сіздерге бір нәрсе айтайын. Негізі оны айтқым келіп жүрген. Мен напальчикпен ойнап жатқан жоқпын, достар. Бұл пранк болатын. Пранк. Қаяқта напальчик? Бірақ менде напальчик бар, достар. Ну, енді ол басқа жерде қалып кетті. Сол үшін мен мына жақта өзім напальчикпен ойнап бір екі күн үйреніп алдым. И сосын ойнап кәдімгідей юмпимен де, двухстволкамен де, диглмен де скиллім кәдімгідей көтеріліп қалған болатын. Ну, бірақ мен өзім қолым, білмеймін, қазір бот болып қалдым, бот болып қалдым. Ну, енді мен әрбір видеолардың алдында дайындалып алатын бар еді да. Е, рейтинг ойнасам, ана ак, юмпи дегендерді алып алып, ястреб, СВД, АВМ дегендер, ну, соларды, двухстволкада, ну, ультиматум ойнайын десем, дигл, двухстволка ма, ой, юмпи, солармен дайындалып алатын. Бірақ мен мүлдем дайындалмадым. Еще Жай қолмен ойнап жатырмын нападчиктармен. Келесі видеода шығатын болады. Сіздермен бірге болған Агуша. Давайте, бүгінгі видео сіздерге қатты ұнады деген ойдамын. Лайк басып, арнаға тіркеліп отыруды ұмытпаңыздар.